Адам да ағаш сияқты, тамырын теренге жаяды. Тамырдан нәр алған бұтақтай болып, өсіп өдеді. Жапырақтары жайқалған алып бәйтеректің шежіресі де тереңнен бастау алады. Алайда ол өзін көшпенділердің ұлы мұратын жалғап келе жатқан қазақ деген елдің от мінезді ұланымын деп есептейді. Саяхатшы, тарихшы археолог Арман Омар Қожаев «Кең дала» жобасының жаңа маусымында. Әр адамның өмірін саяхат деуге болады. Егер жол жөнекей жақсы адамдар кездессе, онда ақыр соңында өмірде құрақ көрпес бетті сан түрлі кезеңдерден тұрады. Қола алтын шебер Гүлмира Уәлихан өзінің шеберханасында күнделікті осындай көркем өнер туындыларын жасайды. Бұл құрақ көрпе деп аталады. Осы атауының өзінен айтпаса да көп нәрсе түсінікті. Құрақ көрпе бұл біздің істеп жатқан ісіміздің жалпы атауы. Гүлмира Уәлихан – құрақ құрау студиясының негізін қалаушы әрі жетекшісі. Құрақ техникасы бойынша дәстүрлі қолөнерді жаңғыртушы. Сәндік қолданбалы өнер бойынша ұлттық және халықаралық көрмелер мен фестивальдердің қатысушысы әрі жеңімпазы. Бүкіл әлемдік қолөнер кеңесінің халықаралық сапа белгісінің иегері. Сіз құрақшысыз ба? Я құрақшы да. Я, мен құрақшымын. Менен сіздің алған біліміңіз қандай деп жиі сұрайды. Менің қаржы саласында білімім бар. Мен жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білімім бар деп айтамын. Мен негізі қаржы саласында білім алдым. Мансаптық өсуім жақсы болды. Жарқын болашақ күтіп тұр еді. Бірақ әлемде жалпы бүкіл ғаламда өзіңіздің ішкі таңдауыңызға қарсы тұра алмайтын жағдай болатын білетін шығарсыз. Ішкі жан дүниеңізде әлдебір нәрсе оянып, қанекей осыны жаса дегендей сезім пайда болады. Міне сол кезде ештеңе істей алмайсың. Сосын барасың да құлшынып құрақ құрауға кірісіп кетесің. Біртіндеп қызығына кіріп, құрақ пішу, тігу, жан жақты зерттеп халықаралық фестивальдерге қалай барғаныңызды байқамай қаласыз. Зерттей берсеңіз бұл орасан зор ғылым. Бұл біздің болмысымызда, табиғатымызда бар. Ата бабаларымыз асауға ауыздық салып, биязы жүнді меринос қойын өсіріп, селекциялық жұмыстар жүргізген. Құрақ көрпе де жасадық. Тек кейбір кезде белгілі бір олқылықтар жібердік. Какое-то время было упущено. Бұл қалай болды? Все циклично в мире. Әлемде бәрі ретімен болады ғой. Әуелі мемлекетіміз қалыптасу кезеңінен өтті. Міне сол кезде ата-анамыз осы өнерден қол үзіп қалды. Ақша тауып күн көру керек болды. Әжелеріміз ғана осы іспен айналысты. Енді қазір олардың немерелері біз айналысып жатырмыз. Мен төртінші ұлымды туғанда басқаша күйге түстім. Істеп жатқан жұмысымнан жалықтым. Сосын бір жерден көзім шалып қалды да, төл өнерді тереңірек зерттей бастадым. Мұның байлық екеніне көзім жетті. Кенет маған іштей бір белгі келіп, өнерге қайтадан қызыға бастадым. Бұл біздің қанымызда бар қасиет екен ғой. Менің атам өте мықты адам еді. Басқаша айтсақ, бақсы болды. Содан кейін бұл ұрпақтан ұрпаққа берілді. Анам қайтыс болар шағында сондай белгі байқалса, қорықпа деп айтып кетті. Қашан қасиет қонып, адамдарға көмектесе бастаймын деп ойланып, вокзалда пойыз күткенде күй кештім. Содан кейін қасиет тек адамдарды емдеу, жоғалған жылқыны балашып іздеу немесе жын шығару ғана емес екенін түсіндім. Қасиет шығармашылықта да көрінуі мүмкін. Міне, бұл менің ең алғаш жасаған көрпем. Бірінші болғасының қателіктер, кемшіліктер бар. Астанадағы шебер тұмарша, ром түріндегі мата қиындысын жібереді. Ақтөбедегі шебер де сондай қиынды жібереді. Солай әрбір қаладан жиналады. Бұл жердегі идея мынау. Барлық өңірден жиналған қиындыларды қиюластырып, құрақ көрпе құрау. Мұны Астанадан Айгерім деген қыз тікті. Бұл өмір ағашы деп аталады. Біздің қазіргі өмір сүріп жатқан уақытты білдіреді. Біздің отбасымыз, балаларымыз бен немерелеріміз бұл ағаштың бұтақтары. Төменгі бөлігі бұл біздің ата бабаларымызды бейнелейді. Қазір мен қарап отырып, біз бұны қалай тіккенбіз деп қайран қаламын. Ең қызығы бүктеліп тұрған көрпені көрген сайын адамдар келіп ұстап, қане шығарайықшы, көрейікші дейді. Қабырғаға қаншама сәнді заттар ілініп тұрса да дәл осы көрпені көргісі келеді.
Я помню, пришел как-то к своей. Әлесімде, бір күні апама барған едім. Сосын екеуміз бірге құрбысының үйіне қонаққа бардық. Сол үйде құрақтан жасалған бұйымдар әлеміне еніп кеткендей болды. Бұл менің балалық шағымның ең сәулелі сәттерінің бірі. Біздің студияны тамаша безендірдіңіз. Мен енді әрбірі туралы жеке-жеке сұрауға асығып отырмын. Әуелі столдың үстінде тұрғандардан бастайық. С того, что у нас на столе. Вот это махабат жастығы, подушка для любви. Бұл махабат жастығы деп аталады. Мұның түсі тартымды, қолдануға ыңғайлы. Белгілі бір тәжірибелік мағынасы бар. Ою-өрнектің зооморфтық, геометриялық болып бөлінетінін бәрі біледі. Геометрический. Өсімдік тектес. Дұрыс, өсімдік тектес және космогондық. Зооморфтық ою-өрнек бұл жануарлар әлемінің бейнесі. Әр жануардың өзіндік символикасы мен мақсаты бар ма? Мен қазақтар мал баққан халық деп үнемі айтамын. Бұл үшін мақтануға да болады. Бірақ қазір оны ұмыта бастадық. Қазір жұмысбасты адамға айналып барамыз. Әр адамның тотемі тотемдік жануары бар. Тотемдік жануарды қалай анықтауға болады? Туған күні немесе өзге де көптеген мәлімет бойынша көруге болады. Бұл адамға рух береді. Мысалы, сіз өзіңіздің мықты жағыңызды білесіз делік. Математикаға жақын, есеп-қисапқа жүйріксіз. Әлде бір қаржылық нәрседен табыс тауып, есепке алсаңыз, сіз сол қабілетіңізді дұрыс қолданасыз ғой. Сіз табысты адам боласыз. Сол сияқты қасиетті әрі эзотерикалық түсіңізді білу бізге күш-жігер береді. Эзотерических частей тоже нас усиливает. Мен қарауға кірістім. Это две разные подушки, обратная сторона. Бұл екі түрлі жастық. Артқы жағы ыңғайлы жұмсақ матадан тігіледі. Жастанғанға жайлы. Ал мына жағын жастанып көрсеңіз, біріншіден ол үйкеленіп қалады. Обал. Екіншіден жастықтың оюы бар. Сәнді жастық екен. Екінші жағын аударып ұйықтай бересіз. Сырт көзге барлығы бірдей сияқты. Иә, солай. Міне, мынау ненің символы? Бұл жұлдызша ғой. Мына жерде көріп тұрған көптеген ой өрнектің қазақ халқымен ешқандай байланысы жоқ. Как не имеет? Қошқар мүйіз стандарт. Қалай жоқ? Қошқар мүйіз стандартты білесіз ғой. Төрт жақты. Міне, осы жұлдыз сияқты оның мағынасы көп. Ортасында шаршы бар. Ол тұрақтылық пен орнықтылықтың белгісі. Үш аяқты үстел орнықсыз болады ғой. Шайқалып тұрады. Ауып кетуі оңай. Төрт құбыласы түгел әлем мен шаршы бұл тұрақтылықты, күштілікті, орнықтылықты білдіреді. Міне, мағынасы осындай. Тау сияқты үш бұрыш ол күштің белгісі. Это знаки силы. Теңгерім теңдігі. Равновесие. Вот этот блок, он конкретно. Бұл нағыз қазаққа тән құрақ. Бұл күлді ой өрнек. Міне, киімге барлық күлді салуға болады. Әрине, сіз мен ер адаммын ғой. Маған қошқардың күш-жігер беретін мықты үш бұрыштың суретін сал деуіңіз мүмкін. Бірақ мен мұның бәрін гүл түрінде өрнектеймін. Сіз айтқан үш бұрыш пен қошқар мүйіздің дизайнын гүлденіп өсіп тұрған өсімдік тектес ой өрнекпен жасауға болады. На процветание, на рост. Күшті әдемі жасапсыз. Әдемі кен ұнан еңіз. Мастер класқа бұған не ұшық керек. Пейер болтырып, жаңағы бір-бірі моншақ жіберіп, бұрап отырады. Сонгей снимат еткенде оны бейтіп ширатылып шыға келесі. Ал бұрын оны біздің әжелеріміз енемен істеген, қала істеген елізді. Существует ли какие-то... Құрақ құрауда қандай да бір стандарттар бар ма? Создание құрақ. Барлығында теңгерім болуы керек. Түстің теңгерімі дегендей, қазақтар әрдайым осындай қара түстерді, қаралау реңктерді қолданды. Бұл жерде біз сыртын қарасақ, мұнда барлық реңкті көреміз. Оны неғұрлым көп жасаған сайын, соғұрлым ақ түсті азырақ қолданғым келеді. Мен күңгірт түсті пайдаланғанды жөн санаймын. Шамасы бұл қанда бар қасиетке тартудың көрінісі болар. Жасыл түстер де бар екен. Мен айтамын, бұл бұйым күн сайын көз алдыңызда болады. Күш-жігер береді, ынталандырады, немесе егер ол өткірлікті білдіретін суық реңктен тұрады. Мұнда бәрі қарама-қайшы, қатал. Сізді шамадан тыс желіктіріп, озбырлыққа шақырады. Территориально. Қазақстан аумағы жағынан үлкен ғой. Бізде солтүстік, оңтүстік, батыс, шығысымыз бар. Қандай да бір ерекшелігі бар ма? Особенности. Бізде рулардың таңбасы бар. Мен солтүстіктің тумасымын, руым арғын. Сол сияқты батыстағы көрпеге қарасаңыз, оларда жебенің белгісі болады. Бұл адай руының таңбасы. Яғни осыған байланысты өзгеруі мүмкін. Міне осы кішкентай арғын. Менен неге арғын деп сұрайды. Бұл жерде арғынның ой өрнегі бар ма дейді. Мен айтамын, арғын деген ой өрнек жоқ. Бірақ мен осы дизайнды ойлап таптым. Бұл оның кішкентай нұсқасы. Жалпы алғанда ол 2,5 метр болады. Уақыты келгенде кетемін дедім. Сол кезде мен барлық нәзік жандыға көкейінен ұстатып Қазақстанның барлық әйелін тігіншілікке баулуға тырысамын.
барлығын соған үйретем. Арғын дизайны осылай мәңгі қалсын. Бұл өрнекті бұрын көрген сияқтымын. На коврах. Кілемнен көргенсіз ғой. Бұл классикалық қазақ ою өрнегі. Бұдан біз ақырындап басқа жаққа бұрылып барамыз. Толықтай ажырап кете алмаймыз, өйткені бұл біздің төлінер. Барлық құрақтан жасалған бұйымдар түскез деп есептеледі. Міне қабырғада ілулі тұрған қазақтың түскезі толығымен құрақтан жасалған. Оны құраудың өзіндік мәні бар. Түскездің үш шеті кестеленіп тігіледі. Төменгі жағының оюы толық салынбай қалдырған. Бұл өмір ары қарай жалғасады деген мағынаны білдіреді. Бұл өте әдемі. Түскез ең көрнекті жерде ілінуі керек. Келген қонақтардың оның тігілу шеберлігіне қарап, тамсанып тұрғанының өзі үлкен ғанибет. Энергиясын соған береді де үйге таза кіреді. Яғни көз тимейді. Конечно, допустим, сочетание, да, если айталық бір жерде қатты қарама-қайшы, енді бірде өте керемет үйлескен. Бұл өте стильді түс. Суретшінің винтажды қолтаңбасы байқалады. Осының бәрін жинау үшін бір кездері сіз қолға алғандай. Ірі жолақты жақсы көреді. Қазір барлығын кішкентай етіп жасауға тырысамыз. Соның өзінде мына көрпе осындай болып шықты. Поменьше? Но соның өзінде вот это одеяло такое получилось. Біз әрбір бұйымды әңгімелейміз деп бүкіл кітапты қамтыдық. Менде бір қыз жұмыс істеген. Сол айтады, бір жылдан кейін мен тұрмысқа шығамын. Күйеуіме сіздің көрпеңізді сыйлағым келеді. Мен сізге ай сайын 7000 беріп тұрсам бола ма? Сосын жылдың соңында шартты түрде айталық 80000 теңге болады. Мен сізден көрпені сатып аламын дейді. Яғни біз оның ішіне жүн, түсіна өзіндік мән-мағынасы бар ою өрнек салып, құрақ көрпе тіктік. Жас жұбайлар бақытты болсын деп барымызды салып, махаббатпен жасадық. Бұл құрақтар бір-біріне құралып тігілген бе? Тек бір бөліктің өзінде 600 дана. Вот мне кажется, когда вы создаете, менің ойымша, сіз құрақ құраған кезде оның философиясын, мағынасын ашу үшін бір ерекше күй кешетін сияқтысыз. Осы жерде сиқыр пайда болады. Міне, құрақтың философиясы осы. Өмірдің өзі құрақ құра өнер ғой. Қараңыз, мен мұны қысқаша түсіндірейін. Мысалы, менің қызым келіп, анашым, мен осы жігітке тұрмысқа шыққым келеді дейді. Мен жігіттің онша емес екенін көремін. Мен айтамын, қызым жігіт онша емес. Бірақ ол жоқ, мен оны жақсы көремін дейді. Мен келісімін беремін. Сосын осылай отырып, құрап-құрап ойға шомамын. Олар шаңырақ көтереді. Мен бірақ бұйым тігемін, көңіл күйім көтеріңкі. Содан кейін олардың ұлдары дүниеге келеді. Баланың дені сау болсын деген ниетпен көк тон тігем. Яғни ана ретіндегі әрбір оқиғаға арнап белгілі бір нәрсе тігем. Олар ренжіседі, ұрсысады, ажырасады. Сосын мен қара тон тігем. Көңіл күйім жоқ, өзімді жаман сезінем. Содан соң бала дүниеге келеді. Аздап өсіп, бұғанасы бекиді. Мен оның киімін тастамаймын. Қиындысын кесіп алып, өзіме сақтап қоямын. Яғни мен қартайған кезде олардың өзінің отбасы болады. Бұрынғы оқиғалардың бәрі ұмытылады. Ақыры мен бұл құрақ көрпені құрап, бақыт тілеп, жас жұбайларға беремін. Міне, бұл сендердің өмірлерің, жақсы өмір сүріңдер деймін. Я уже вижу, я это посмотрела, видела, поэтому я говорю, это құрақтың бөлшегі міне ортасында ғой, иә? Біз енді ғана құрауды бастадық. Осындай бұйымдарды жасадық, өте әдемі шықты. Қандай түстер қолданылады? Тура осындай маталарды алып, құрақты түсі бойынша құрастырып, әдемі бұйым тіктік. Бір бұйым тіге бастағанда оның қандай болатынын білесіз бе? Әлде бұл жұмыс барысында анықтала ма? Дизайн арғын? Арғын дизайнын сызып, салып, пандемия кезінде әшекелеп безендірдім. Тағы не істеуге болады? Сурет салып, безендіріп тіктім. Бұл кенеп мата ағылшын тілінде үлгі деп аталады. Белгілі бір түспен көптеген әртүрлі үлгі тігіледі. Сөйтіп олар біртіндеп жиналады. Қалай жиналғанын білмей де қаламын. И потом это в итоге собирается. Как оно соберется, я не знаю. Ата-бабалардың әсері болар. Жалпы өмірдің әсері. Өмірдің ағысы әртүрлі ғой. Әрдайым біркелкі бола бермейді. Вот вы хорошо читаете наши. Мысалы, сіз қазақтың құрақ көрпесі туралы жақсы меңгеріп алдыңыз. Ал қырғыздың немесе өзбектің құрағы туралы не айтасыз? Узбеков и я не видела. Өзбектерден құрақ көрмедім. Қырғыздарда құрақ бар әрине, ол сәл басқаша. Оларда кактома құрақ деген ұғым бар. Бұл түрлендірілген, сәл басқаша жасалған ши құрақ. Қара, қызыл және ақ түсті бірыңғай матадан тігілген. Бір-бірімізді әрқашан дамытып отыру үшін қошқар мүйіз оюын зерттедім. Біз түркі халықтарымыз. Қошқар мүйіз именно для того, чтобы мы обогащали взаимно друг друга, как мы тюркские народы.
вопрос, когда я начинала заниматься хураком, я сама себе задавала, как сделать хурак именно произведением искусства и что, чем это будет. Хурак кромен айналса бастағанда, хуракты қайтсем өнер тұрмысына айналдыра алам. Және ол несмен, қалай ерекше болатын туралы өзіме сұрақ қойдым. Менің ойымша жан тәніңді беріп, барыңды салып жасаған бұл бұйым қабырғаға ілінетін немесе еденге төселетін жайғана кенептен жасалған төсеніштен өзіндік мән-мағынасы бар өнер туындысына айналады. Бұл бұйым арқылы әлеуметтік, экологиялық түйткілді немесе жағана өзіңнің эмоцияңды көрсетсең болады. 2021 жылы Эко-құрақ жобасы болды. Эко-құрақ бұл тігін өндірісі қалдықтарын қайта өңдеу. Бішкектегі ауаластану факторларының бірі бұл тігін өндірісі қалдықтарын өртеу еді. Олар жанған кезде қара улы түтін шығарады. Содан кейін желмен бүкіл қалаға таралады. Сол кезде өртемей, оның орнына қандай да бір бұйым жасауға болмас бет деген идея пайда болды. Сатылымнан түскен сол ақшаға әлдеқайда сапалы отын алуға немесе жарық төлеуге болар еді. Можно шить какое-то изделие, продать и на эти же деньги купить уже качественное топливо, либо свет оплатить. Гүлмира, сіздің бұйымыңызды дизайнерлік дүние деп атауға болады. Бірақ олардың біздің айналамыздағы көпшілік қолданатын тауардан айырмашылығы неде? Однажды мне написала женщина, ей лет за 70 уже. Апа, Гүлмира. Бірде маған бір адам келіп, анығы 70 жастан асқан кейуана хабарласты. Ол қоңырау шалып, Гүлмира, мен шетелге барғалы жатырмын. Менің қызым тұрмысқа шығады. Біздің құдалар шетелдіктер. Біз оларды қазақтың мәдениетімен таң қалдырғымыз келеді. Сізден құдағиға арналған сыйлық сатып алғымыз келеді. Мен, «Я, апа, әрине, келіңіз көріңіз» дедім. Уақытты қыз болды. Оның үстіне әрдайым барлығы дайын күйінде бола бермейді ғой. Мен шәкірттеріме хабарластым. Қыздар, қандай заттар бар, бәрін әкеліңдер дедім. Олар әкелді. Біз оның бәрін әдемлеп іліп қойдық. Сосын ол қызы, күйеу баласы, немересі ілескен апа бастаған бір топ адам келді. Шамамен 15-20 адам. Апамыз қарап тұрып, бұл жерде сенің өзің тіккен бірде бір зат жоқ. Мен сенің бұйымының энергиясын оны тіккен адамның энергетикасынан ажырата аламын. Бұл сенің шәкірттеріңнің тіккендері деді. Мен қатты ұялдым. Так было стыдно. Вот, возвращаясь к вашей связи с предками. Сіздердің ата-бабаларыңызбен байланысқа оралсақ, қасиеттің әсерін сіз қалай сезесіз? Ол нені білдіреді? Сейчас мы живем в таком. Қазір біз адамдар арасында ақыл-ой байланысы бар уақытта өмір сүріп жатырмыз. Бұрын мен бір ғимаратқа кіргенде барлығы мені бірден жек көріп кететін жағдай басымнан өтті. Мен мазасыз едім. Адамдар оны сөзсіз менталдық деңгейдегі дүние деп есептеді. Ал қазір осы құрақпен осындай деңгейге жеттім. Мен кірген кезде барлығы біз бірден тұрғымыз келеді деп айтады. Егер құрақ құраумен ұзақ уақыт кем дегенде бір жыл айналса, ол адамның шеберлігі шыңдалып, күшті жақтары одан сайын жақсарып, ал әлсіз тұсы жойылып кетеді. Ауыр дертке байланысты босана алмайтын әйелдердің көпшілігі кейінірек бала туды ғой. Бұл менің кереметтігімнен әлдебір қасиетім болғандықтан емес. Менде ондай ештеңе жоқ. Ол әйел тігін тігуге отырғанда мен айтамын. Міне, 600 құрақты осылай құрау керек. Ол ештеңе ойламастан 600 құрақ құрауға кіріседі. Маған 3,5 сантиметрден 12 жолақты кесіп берші деймін. Ол ойлы кейіппен іштей санай бастайды. Математикалық түрде мойындамытады. Бала, эко, оның бәрі екінші кезекке ығысады. Адам есептейді. Содан кейін мен айтамын, мына екі түсті көріп тұрсың ба? Біреуін жасырып, екіншісін айқын көрсетіп қажет емес. Әрбір келесі құрақ сол түспен үйлесетіндей етіп теңдестір деймін. Адам нақты бір бұйым жасаумен айналысса, оның барлық психологиялық ауыртпалығы кетіп қалады. 6 баланың анасы ретінде мен біздің қоғамдағы әрбір әйелдің күйзелісі баланы ұрықтанған кезде-ақ өлтіреді деймін. Ал әйел үйлесімділікке болу үшін, күйзеліске түспес үшін, ол бір нәрсемен айналысуы керек. Яғни сіз, бұл өнер үшін мәнде психотерапиялық тұрғыда әсер етеді деп ойлайсыз ба? Әртүрлі әлеуметтік топтағы әйелдер келіп, олар тігін тіккенде, әрқайсысы өзінің өткенін айтады. Содан кейін олар мәссаған, менің мәселем бұл кісінікінің қасында түге месекен ғой деп ойлайды. Міне сол ойдың барлығы адамың оша қалғанда туындайды. Ол жерде сіз өзіңіз жалғыз қаласыз. Ақыр соңында Аллаға шүкір, аяқ қолым сау, бұйым тігіп отырмын дейсіз. Мұның бәрі бірге адамды тәубесіне түсіріп, оның ойын өзгертеді. Жан жарасын жазады. Сырт көзге мұның барлығы әдемі керемет көрінеді. Яғни бұл бізді жақсы бір күйге бөлейді. Содан кейін кішігірім моторика. Біз үнемі үлгіні пішіп көктеп қоямыз, сосын тігеміз. Біздің саусақтарымыз үнемі қимылдап жұмыс істейді. Сосын мидың жұмысын жақсартып, бізде 5-ден 5 сантиметрге дейінгі 32 шаршы болуы керек. Ол тігістен кейін 3,5 сантиметрге қысқарады деп есептейміз. Қалай ойлайсыз, біздің ата-бабаларымыз сіз білген сол ақпаратты білді ме? Әлде бұл өте интуициялық? Ойланбастан қыздары мен немерелерін тігін өнеріне баулыды ма?
Өте орынды сұрақ. Шын мәнінде адамдарға ештеңе түсіндірудің қажеті жоқ. Мен меншілдік деген ұғым бар. Бір-екі рет көрсеткен соң өздері қағып алады да, мен бәрін білемін дейді. Ешкімге ештеңе түсіндірудің қажеті шамалы. Отырдаттық. Бір айдан соң мен сіз-ақ бәрін өзің үйрен баласың. Менің апам осылай үйретті. Апам кезден жасалған кілем сырмақ басқан. Апам 80 жаста. Бала кезінде мен оның жанында отырып, апа, далаға шығып ойнасам бола ма деймін. Ол, жоқ, отыр дейді. Міне ине, міне жіп, сабақта менің көзім көрмейді дейді. Мен тек бір нәрсе үшін ғана, инеге жіпті сабақтау үшін ғана отыратын. Менің ішім қатты пысатын. Апам мені осылайша шыдамдылыққа үйретті. Кейін несие келе ешкімге ештеңе түсіндірудің қажеті жоқ екенін түсіндім. О, қанекей, барайық. Біз оның жұмысын көрдік. Біз дәл сол жерге барамыз. Барлық оның жұмысын көргенде күшті ғой дейді. Мы поговорили практически обо всем. Біз барлығын айттық. Құрақтың шығу тарихы, философиясы, технологиясы, ой өрнектер туралы сөйлестік. Бірақ бір нәрсені, осының бәрін ойлап тапқан халықтың даналығы туралы әңгімелескен жоқпыз. Шашпау не үшін қажет, оны қай кезде пайдаланады деген сұрақтың жауабы көп. Шашпау – бұл қыз келіншектердің шашына тағатын сәндік әшекей бұйыма. Оның терең мағынасы бар. Қолдануы сан қырлы. Ең бастысы бұл әрине қыз баланың қаншалықты тәрбиелі екенін көрсетеді. Кішкентай кезінен шашын өріп, шашпау тағады. Бұл қыздың тік жүру үшін керек. Қыз бала жүргенде бұрымы жауырының ортасында болады да бойын тік ұстайды. Қыз бой жетіп, үйге қонақтар келген кезде табақпен тамаға келіп, үстелге қойып отырғанда шашпаудың сыңғырлаған даусы шықпау керек. Соған қарап қалыңдықтың тәрбиелі, әдепті екенін байқаған. Ал түнде қалыңдығын күткен күйе жігіт шашпаудың сыңғырлаған даусын естіп, өзінің қалыңдығын жазбай танитын болған. Шашпау знали, чья это девушка. И каждый находил свою девушку по этому, приданное для невесты. Часто шьем там, имеет значение. Біз қызға арналған жасауды жиі тігеміз. Ондағы әрбір бұйымның мағынасы зор. Жіңішке отырып шай ішуге арналған ұзын көрпенің саны неше болуы керек деп жиі сұрайды. Енді оның саны тақ болуы керек. Сонымен қатар махаббат көрпесі де қажет. Қонақтарға арналған көрпенің өлшемі қандай болуы керек? Ересек адамның бойымен ендей болуы қажет. Өйткені қонақтар сол үйге түнейтін болса, жерге төсейтін көрпе адамның ұйықтауына ыңғайлы, адам сиятындай болуы керек. Қызға арналған шай көрпе де бар. Оның өлшемі шамамен 85-85 сантиметр. Оны анасы қызына арнап тігеді. Жат жұртқа келін болып барғанда қонақтар әдемі көрпеде отырады. Ал қызы оған отырмас үшін, әрі шай жерге төгілмес үшін, шай көрпеге отырып, шай құяды. Бұл енді өз үйіндегідей жайлы сезіну үшін тігіледі. Мен келін болып түскенде енем өзінің келін шай көрпесін берді. Кейін қайным үйленіп, үйге жаңа келін түскенде маған сол келін шай көрпенің абысыныңа бер деді. Демек енді үйде шай мен құймаймын, бұл міндет басқа адамға жүктеледі деген сөз. Қазір мені жол үлкен дейді, яғни менің жөнім бөлек. Бүгінде бұл ғұрып ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келеді. Қоржын деген әдемі мерекелік сөмкеме не үшін жасалады? Қыздың төркіні қоржынға әртүрлі тәттілер салып, қыздың жасауымен бірге әкеледі. Сол жерге тойға жиналған қонақтар ашып, өзара бөлісіп алады. Мына сөмкені жігіттің анасы, яғни құдағи сандыққа салып әкеледі. Бала дүниеге келгенде немесе қандай да бір мереке болса, құдалар осы қоржынды алып, азық түлікке толтырып, екінші құдасының үйіне апарады. Мінекей қоржын осылайша екі үйді, екі руды байланыстырады. Дәнекер ретінде қызмет етеді. Бұл әдемі қоржынға түрлі тәттілер салынып, той қуаныш болса, бір мен екінші үйдің арасында жүреді. Продуктами везет опять свои свадьи. Так вот, коржин, он соединяет два дома, два рода и служит связующей нитью. Эта сумка наполняется красивой всякими сладостями и переносится по хорошим событиям с одного дома в другой. Без конца туда-сюда. Коржин – это такая походная сумка. Коржин – бұл құрақтан тігілген сапарға арналған сөмке. Атпен бір зат тасығанда алып жүруге ыңғайлы аспалы дорба. Я болмаса, жаяу жүрсеңізде, иығыңызға асып алып жүре бергенге қолайлы дүние. Аттың екі қапталына асып алуға арналған қоржын қарапайым жасалған. Ал тойға арналғаны құрақтан құралып тігілген сәнді еді. Оған сырға, сахина, тағы да басқа заттар міндетті түрде ілінетін. Оны қонақтар біздің үйде де той болсын деген ниетпен жұғысты болсын деп өзара бөлісіп алады.
жақсы сөз жармырыз. Біз нені ойласақ, нені армандап, неге сенсек, сол міндетті түрде орындалады. Сондықтан жақсы сөздер айту керек. Біз көп ұлтты мемлекетпіз ғой. Мен енді көп ұлтты мемлекеттің тарихын айтып берейін. Мына жерде өзбектердің дүниесі болады. Сюзанна және беларустық кесте болады ғой, иә? Орыс ұлтының гүзел стилінің кейбір элементтері бар. Егер мен еліміз өсіп өркендесін, барлық халық тату тәтті өмір сүрсін деген ақ ниетпен күн сайын құрақ құрасам, ол шынымен де орындалады. Бұл жерде мынадай қорытынды жасауға болады. Қасиет барлық адамда болмайды. Тек оның жасаған ісінен көрінеді.